Қазақ кино өнерінің жарық жұлдызы Асанәлі Әшімов 75 жасқа толды бүгін. Сом тұлға кино саласында аттан түспей, аянбай тер төгіп келеді. Асқар Белі Азамат түскен туындыларды көрермен әлі күнге сүйіп көреді. Атаманның ақыры, Транссібір, Жүрдек пойызы және Манжурлық нұсқатты трилогиясы бар. Қыз Жібек фильмі бар, санасаңыз. Актер алғаш рет студент кезінде Сәбит Мұқановтың Ботагөз романы бойынша түсірілген фильмге де түсті. 1963 жылдан бері Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық драма театрының актерлік құрамында, әрі режиссерлік қызметте. Ұлттық арна ұжымы бүгін нар тұлғаны төл мерейтойымен құттықтап қайтты. Аға, мерейтойыңызбен ұлттық арнаның атынан қабыл алыңыз. Мерейтойыңыз құтты болсын. Қазақ өнерінің корифейі атанған Асанәлі Әшімов театр сахнасында Әуезовтың Абайында керім, Еңлік кебегінде кебек, Қарағыпшақ қобыландысында Айшуақ, Мүсіреповтың Қозы көрпеш баян сұлуында Қодарды сомдады. Сомдағанда қалай, бар жанымен, бар тәнімен көрерменге түсінікті жеткізе білді. Өнер жолы қиын жол, алайда көзі тірісінде тарихи тұлғаға айналған актер халықпен бірге болуды, халықтың ортасында жүруді бақыт деп біледі. Адам бұл дүниеге келгеннен кейін қай салаға бармасын, сол саланың бүкіл ұңғыл-шұңғылын біліп шығу керек. Оның ішінде өнер әрине қиын. Әр уақытта халықтың көз алдында, жақсың да жаманың да. Өнердің жолы әрине қиын да, жіңішке, нәзік, үзіліп кетуі мүмкін. Абайламасаң. Сен маған жағалбайлыға бас ей дейсің. Имедім басымда. Қазақ киносының Қыз Жібектей кесек туындысында Бекежан бейнесін Әшімовтың сомдауы қазақ үшін бақыт. Өйткені Әшімовтың Бекежаны зұлым емес, даңғой. Есерлігі бар болса да ер. Қыз Жібекке деген махаббатында да шек жоқ. Бірақ бақыттың қазанына екі мықтының басы қашан сыйған. Әшімов өз кейіпкерінің сыртқы тағдырымен қоса ішкі драмасында өзектестіріп өре білді. 44 жыл болды осы сахнада да сол кісімен бірге сахнада ойнап келе жатырмыз. Асекең өзі сондай қалжың бас ол кісі. Білмейтіні жоқ. Сонымен ол кісі өзі суретші. Әл адамға қарап тұрады да өзі салып отырады суретті. Кәдімгідей қол шебері бар ол кісінің. Енді талантты адам ғой. Асанәлінің ең негізгі бір тағы бір үлкен қасиеті, ізденпаздық қасиеті бұл өзімен өзі жасайды образды. Бұған көп режиссердің қажеті жоқ. Режиссердің айтқанын ұғып алады, қуарды, сағарды. Сразу байлап алады да, ары қарата өзі алып кетеді. Сондықтан бұның шығарған тудырған образдарының бәрі елге, халыққа жақын. Асанәлі Әшімов күні кеше Тоқпановтай ұстаздың тоқпағын қазақ киносының құлагері атанған Шәкеңдердің ұстаздық мектебін көрді. Содан болса керек, бүгінгі төл мерекесінде шалқып жатпады, халықпен бірге болды. Алматыдағы Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында ымырттағы махаббат қойылымын қалың көрерменге көрсетті. Жұмыспен ғана сен үлкен адамсың. Жұмыспен ғана көрінесің, бағаланасың. Әсем Изатқызы, Ерболат Қуанышев, Ұлттық арна.